Баршаңызға қайырлы күн. Арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен үлпілдек жұп-жұмсақ болып шығатын кереметтей бауырсақтың рецептісімен бөлісемін. Әр үй бикесі әр түрлі дайындап жатады. Мүмкін осы рецепт сізге ұнап қалар. Жасап көріңіздер. Ең алдымен ыдысымызға жылы су құямыз. Одан кейін сапалы, мерзімі өтіп кетпеген құрғақ ашытқыны саламыз. Және де қантымызды салып, жақсылап араластырып, ашытқымыз көтерілгенше бетін жауып 10-15 минут уақытқа қалдырамыз. Ал енді бөлек ыдысымызға жылы сүт құямыз. 2 жұмыртқамызды саламыз. Ерітілген сары майымызды және де майонезімізді қосамыз. Одан кейін тұзымызды қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Осы уақыт аралығында біздің ашытқымыз да көтеріліп дайын тұр. Енді осы ашытқыны жаңағы массамыздың үстінен құйып, барлығын жақсылап тағы да араластырып аламыз. Біздің ұнымыз да електен өтіп дайын тұруы керек. Менде 1 килограмдай електен өткен жоғары сұрыпты ұн. Осы ұнымызды бөліп саламыз. Бірден барлығын салып тастамаймыз. 2-ге немесе 3-ке бөліп салсаңыздар да болады. Осылай қолымызбен жұмсақ қамыр илейміз. Қолға кішкене ғана жабысып тұруы мүмкін. Қамырымыздың бетін пищевая пленкамен немесе осындай целлофанмен жауып, 1,5-2 сағатқа қалдырып қоямыз. Мінекей 1,5 сағаттың ішінде бауырсағымыздың қамыры осындай әдемі болып көтеріліп шықты. Енді осыны қолымызбен 1-2 рет басамыз және де қамырды теңдей 2 бөлікке бөліп аламыз. Әзірше осы бір бөлігін қазір жайып, бауырсақтың формасына келтіріп, кесіп алатын боламыз. Ұнды көп себудің қажеті жоқ. Осылай оқтаудың көмегімен шет-шеттерін ғана басып отырып жаямыз. Қатты жұқа болып кетпеуі керек. Орташа қалыңдықта болса жеткілікті. Енді осындай арнайы формамен немесе стаканның көмегімен бауырсағымызды дөңгелектеп кесіп аламыз. Немесе кәдімгідей 4 бұрыштап кессеңіздер де болады. Арасында қалған артық қамырларын қазір бауырсаққа қайта пайдаланатын боламыз. Енді осы дөңгелек бауырсақтарымызды жабысып қалмас үшін араларын алшақтау етіп орналастырамыз да беттерін жауып қоямыз. Енді келесі жаңағы екінші қамырды алып, қалған қамырымызды да дәл жаңағыдай орташа қалыңдықта жайып, кесіп аламыз. Олардың да араларын ашып орналастырамыз. Бетін жауып 20-30 минутқа бауырсағымызды тағы да біршама көтерілгенше қалдырамыз. Бауырсағымыз кереметтей болып көтерілді. Енді майымызды қыздырып дайындаймыз. 300 грамдай кәдімгі сұйық майымызды құйдым. Одан кейін осындай тоң майды қостым. Осындай тоң майды қосатын болсаңыздар, бауырсақтарыңыз қатты майлы болмайды. Майдың бәрін өзіне сіңірмей кереметтей болып пісіп шығатын болады. Майымызды қыздырып алдық. Газымызды орташадан төмен отта қоямыз. Қатты қызып тұрса да бауырсағымыз тез қызарып, ортасы дұрыс піспей қалуы мүмкін. Тоң майдың иісі де дәмі де бауырсақта сезілмейді. Сол себептен тоң майды қоса берсеңіздер болады. Егер тоң май таба алмай жатсаңыздар, кәдімгі сұйық майға да бауырсақты пісіре берсеңіздер болады. Осылайша орташадан төмен отта бауырсақтарымызды қызартып толықтай пісіріп аламыз. Қалған бауырсақтарымыздың барлығында дәл осылай пісіріп аламыз. Осы рецептпен дайындап көріңіздер. Одан кейін тек осы рецептпен жасайтын боласыздар. Тексерілген, өзім осы рецептпен пісіремін. Бауырсақтарымыз пісіп шыққаннан кейін бойларындағы артық майларды алу үшін міндетті түрде қағаз салфетканың үстіне орналастырамыз. Мінекей осымен бауырсағымыз дайын. Үлпілдек жұмсақ болып осылай томпайып әдемі болып піседі. Дәмі де керемет болып шығады. Жасап көріңіздер. Мүмкін сіздерге ұнап қалар. Егер видео ұнаса, лайк басып, арнама тіркеліп, төменге пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Арнама әлі тіркелмеген жаңа көрермендерім болсаңыздар, менің осындай бір жасағаннан ақшығатын қарапайым дәнді рецепт видеоларымды жіберіп алмас үшін каналға тіркеліп алыңыздар.